көрермен еферде елге қызмет хабары студиямыздың бүгінгі қонағымен таныс болыңыздар ақтөбе облыстық аумақтық инспекциясының басшысы дастан сағыров студиямызға қош келдіңіз қымбатты көрермен біз тікелей еферде егерде қандай да бір сауалдарыңыз туындайтын болса 22 екі 55 бір қоңырау шалсаңыздар болады қазіргі таңда мемлекет қауіпсіздігі бірінші орында оның ішінде қазақстан республикасының әрбір азаматының денінің сау болуы және де тұтынатын азық түліктің жоғары деңгейде жоғары сапада болуы күнсіпедегі бірінші мәселе деуге болады және қазіргі таңда азық түлік сапасында сақтанатын тұстар өте көп енді осыған байланысты ең әуелгі сұрағымызды мына елімізге тасымалданатын карантинге жатқызылған өнімге қандай құрметті жерлестер құрметті облыс қонақтары тұрғындары мына телеарнаға тағы да өзіміздің ризашылығымызды білдіргіміз келіп отыр келесі мәрте халықпен кездесіп жүздесіп өзіміздің қызмет саламыздағы мәселелердің басын ашуға негізінен ә, бізге карантинге жатқызылған өнімдерді шетелдерден алып келген жағдайда сол коммерциялық құжаттар яғни ілеспе құжаттармен қатар міндетті түрде фитосанитарлық сертификат болу міндетті ол дегеніміз қай ә, шетелден алып келіп жатырған сол ә, экспортер елден арнайы жүктің тазалығын сапалығын карантиндік нысандардың жоқтығын дәлелдейтін фитосанитарлық ә, жағдайды дәлелдейтін фитосанитарлық сертификат болып табылады сондықтан да сол ә, леспе құжаттармен қатар міндетті түрде фитосанитарлық сертификат болуы тиіс сол фитосанитарлық сертификат ә, біздің шекара бекеттерінен өту барысында біздің фитосанитарлық бақылау бекеттері бар ә, сол жерден біріншілік тексеруден өтіп және межелі тексеруге межелі жеріне барғанда тағы да екіншілік тексеруден өткізіледі сондықтан да жаңа сұрағыңызға айта кету керек міндетті түрде қалған өзге мемлекеттік органдардың өздері құжаттарын тексеру мүмкін тиісті құзырлы а, біздің мекемеге келетін болсақ міндетті түрде фитосанитарлық сертификат болуы тиіс енді тез бұзылатын өнімдермен мен басқа да өсімдік тектес өнімдерді шетелден ә, тасымалдаған кезде өзіңіз айтқандай осы фитосанитарлық сертификат қажет болады және осы сертификатты қалай тез алуға болады ә, бұған дейін бүгінгі күнге дейін негізі фитосанитарлық сертификатты алу және карантиндік сертификатты алу мерзімдері үш және бес жұмыс күндері болып келген ә, елбасының президентіміздің тапсырмасына сәйкес ауыл шаруашылық министрлігінің жүргізген ә, саясатына сәйкес комитетпен бұл мерзімдер анағұрлым қазіргі ә, бизнес өкілдеріне ә, субъектілеріне жағдай жасау және сыбайлас жемқорлықтың алдын алу мақсатында бұл мерзімдер анағұрлым азайтылды ә, бұған дейінгі бес жұмыс күні берілетін ә, мерзім үш күнге азайтылса ә, тез бұзылатын өнімдер егер де сол берген өтінімге жеті күннен аспайтын мерзімде оның зертхананың оң қорытындысы болатын болса үш сағаттың ішінде алады яғни электрон түрде егов порталы арқылы өзінің өтінімін беретін болса бизнес субъектісі ол бізге иәсу бағдарламасы арқылы келіп түседі басшыға келет, одан кейін менің қолыммен сол карантин ә, мемлекеттік карантин инспекторына резолюция қойып берілгеннен кейін үш сағаттың ішінде кел бізге түскеннен кейін ә, фитосанитарлық сертификаты, егерде тез бұзылатын өнім болса сонымен қатар жаңа қосымша өтінімге жеті күннен аспайтын мерзімдегі ә, зертхананың оң қорытындысы болатын болса үш сағаттың ішінде алады иә yeah. уақыты жағынан түсінікті енді шетелден тасымалданатын өнімдер осы арнайы құжаттарды арнайы сертификаттарды рәсімдеу керек бұл белгілі енді осы облыс ішінде одан кейін облыс ішінен тыс ә, сыртта тасымалданған кезде өнімдер қай кезде сертификат қажет болады ә, негізінде біздің қазақстан республикасының ішінде ә, бір облыстан ә, бір аймақтан екінші аймаққа ә, тасымалданатын болса карантиндік ә, өнімдер онда карантиндік сертификат қажет болады mm -hmm. Ө, ал егерде осы бір облыстың ақтөбе облысының ішінде бір ауданнан екінші аудан немесе бір қаладан екінші қала немесе бір елді мекеннен екінші мекенге ә, ауыстыратын болса онда мүлден ешқандай фитосанитарлық сертификат және карантиндік сертификат та қажет болмайды өздерінің ілеспе құжаттарымен ол жүре береді неге транспортный көлік құжаттары бар ғой солмен жүре береді енді мына қазір кезде шағын газельдермен осындай машиналармен тасымалданатын ресей елінен келетін өнімдерге карантинге жатқызылған өнімдерді тасымалдаған сәтте мына бөгеттерде ең бірінші тексеруден өтеді одан кейін фитосанитарлық сертификатқа мөртабан басылады енді осы өнімді межелі тасып алу пунктінде қайта тексеру міндетті ме қазақстан республикасының ө заңнамасына сәйкес он үшінші бабына сәйкес міндетті түрде яғни шетелден ә, алып келінетін өнім шекара бекеті немесе ә, кеден бекетінен өткеннен кейін ә, өту барысында бірінші тексерістен өтеді яғни мемлекеттік карантиндік ә, инспекторы сол жерде құжаттарын қарайды ә, жалпы ә, нені өнімді қарайды өзінің мөрін басып береді шекарадан өткен туралы одан кейін межелі өзінің ә, нысанына барғаннан кейін пунктін міндетті түрде екіншілік тексеруден өткізеді ол екіншілік екіншілік тексеруге барғанда мысалға жаңа біздерде біздің жағдайымыз айтатын болса, негізінен ә, ресейден келген үлкен гипермаркет немесе біздің көтерме базарларға келген уақытта міндетті түрде екінші тексеруден өту керек екінші тексеруден өту тәртібі мысалға алып келген кәсіпкер өзі алып келген өнім туралы бізге хабардар ету керек бізде арнайы колл центр бар соған хабарын береді сондықтан хабар түскеннен кейін бізден бір күннің ішінде мемлекеттік карантин инспекторы барып нені өнімді қарайды егер де күмән болған жағдайда зертханаға апарып ө, ненің обрезец тапсырады де барлығы дұрыс карантиндік нысан анықталмаған жағдайда кіргізіп әрі қарай сатуға яғни реализациясығы оған мүмкіндік береді және фитосанитарлық сертификаттың түп нұсқасы бізде алынып бізде сақталатын болады әрі қарай оған ә, неге қарау актісі акт досмотра беріп қолына мөрін беріп рұқсат беріледі сондықтан да шетелден келіп жатқан әрбір машина газель болсын может фура болсын ә, немесе вагонмен өзге де тасымалмен келсін міндетті түрде екінші межелік тексеруден өту керек ол дегеніміз мына біздің жаңа э, айтқан көтерме базар болсын үйлер болсын жекелерге барғанда өзіміздің облысымыздың аймағымыздың фитосанитарлық жағдайының ахуалының дұрыстығының кепілдігінің бір өзінің талабы тәртібі міндетті түрде екінші тексеруден өту керек енді 2022 жылы облысымыз, облысымызда жатағану кекірегінің ә, таралуына байланысты елімізде бір шама ә, химиялық жұмыстар жоспарланды және олар ә, қарқынды жүргізілді деп айтуға болады облысымыздағы жатағану кекірегінің осы таралуы жөнінде не айтасыз ә, облысымызда жатағын у кекірігі дейміз ғой енді жалпақ тілмен айтқанда ғарчақ дейді ә, бұл өте карантиндік нысандардың қатарына жатқызылған елімізде сондықтан да бұл өте өзіміздің дәнді дақылдар болсын өзге егістіктер болсын өте зиянды бұл егерде белең алып кететін болса жерімізді жаңа құрғату оның тамыры ұзындығы негізгі күрең тамырының өзі он метрге шейін баратын болса өте жаңдай жаңа айтқанда егістігімізге зиян келтіреді бүгінгі таңда екі мың жылы барлық мониторинг жұмыстары жүргізілді арнайы мекеме бар осымен айналысатын мониторинг жұмыстары жүргізілді қорытындысында жүзде жиырма үш гектар жерді ді анықтап оның ішінде бес мыңда екі жүзде жетпіс екі гектарды өңдеуге жататын жерге арнайы нұсқама беріліп жүзде тоқсан төрт облыс бойынша нұсқама беріліп оның ә, барлығы дерлік орындалып яғни шаруа қожалықтары болсын әкімдіктерге ә, осындай алаңдарыңыз бар өңдеу жұмыстарын жүргізген біздің тарапымыздан нұсқау береді сол нұсқауға сәйкес олар улау ол жұмыстарын жүргізді. жаңа айтып кеткендей облыс бойынша бес гектарға улау жұмыстары жүргізілді жаңа айтқандай 194 нұсқама берілетін болса соны орындамаған үшін бір шаруа қожалығында майыппұл салынып бүгінгі таңда тиісті шара салынып әлде де тиісті шаралар алынатын болады бүгінгі күнге айыппұл салынды сондықтан да бұл мәселеде жатаған у кресі мәселесі аса бақылауда тұр бұның өзі егерде біздің егістік алқапқа түсетін болса немесеэкс өзіміздің өнімімізді негізіне бидай ғой экспорттау барысында осы карантиндік нысандардың жоқтығына көз жеткізгеннен кейін барып біз экспорттауға рұқсат беріп фитосанитарлық сертификат беретін боламыз ғым. енді облыс бойынша қанша гектар алқапта үйірлі шегірткелерге қарсы химиялық өңдеу жұмыстары жүргізілді және қай аудандарда ә, өздеріңізге белгілі мына ақпарат көздерінде да теледидарда да осы биыл және әлеуметтік желілерде де да осы үйірлі шегіртке мәселесі көтерілген болатын Ө, соған сәйкес мына біздің ө, қазақстан бойынша ең елу алпыс пайызы негізгі ошақтары яғни өңделу көлемі біздің ақтөбе облысында орналасқан биылдың өзінде жылдың басында осы 2022 мың жиырма екінші жылға үш мыңды үш мың он тоғыз яғни үш жүз жиырма мың гектарға жоспарланды оның жиырма екі мың бес азиялық шегіртке болатын болса екі жүз тоқсан ә, жаңа айтқанда үйірлі итальяндық прус шегірткесі болды ә, өзіңіз жаңа айтып кеткендей негізгі ошақтары бұл негізінен үш ауданда өңдеу жұмыстары жүргізілді яғни шалқар ауданы ырғыз ауданы соныменқаа негізгі ошақ болып табылатын әйтеке ауданында осы ә, үйірлі шегірткеге қарсы өңдеу жұмыстары жүргізілді, ал азиялық шегіртке болатын болса ырғыз ауданында жаңағы айтқандай жиырма екі ә, мың бес жүргізіліп жоспарлап жүргізілді жаңағыдай жүргізу барысында өздеріңіз білесіздер биылғы кезде ол жылма жыл өзінің үйірлі шегірткенің өсу даму ерекшеліктері бар Ө, өткен жылдардың 2013 жылдар осындай Ә, жайлап көтерілу пик дейміз ғой шарықтау шегі болатын болса екі ә, 2019 жылы бізде 29 мың гектар өңдесек екі мың жиырмасыншы жылдары жиырма тоғыз жылы жетпіс мың өңдейтін болсақ жиырма екінші жылы үш жиырма мың жоспарласақ келесі жылға яғни жиырма үшінші жылғы ә, бұның көлемі алты жүз де -да алпыс сегіз мыңға өсіріп жоспарлап ол дегеніміз өзінің тарихи кезеңі бар әр он жыл сайын осындай динамикасы көтеріліп өржитін сондықтан да биылғы өңдеу жұмыстары жаңа айтқандай үш жүз жиырма мың қосымша тағы да қырық сегіз мыңға өңдеу жұмыстары жүргізілді сонда барлығы да үш жүз шамасында гектарға өңдеу жұмыстары жүргізілді оған жаңа айтқандай ә, әртүрлі техникалар Ө, тартылды әуе әуе техникасы гартит аэрозольды генератор жаңа уаз басындағы жер үсті бүркіштер барлығы тартып жүргізді ал келесі жылды биылғы жылдан ө, көп болмаса аз болмайды сондықтан да біз екі есе биылға қарағанда келесі жылға жоспарлап отырқ және де келесі жылғы жоспарға қосымша храмтау аудандары кіріп храмтау ауданы кіріп отыр ойыл ауданы отыр және темір аудандары қосымша енгізіліп отыр жоспарға Құрға. енді егістік алқабына келген кезде күнтізбедегі бірінші мәселе болып отырған ө, тақырыптың бірі шалғын көбелек жұлдыз құрттары енді 2023 жылға осы шалғын көбелек жұлдыз құрттарына қарсы химиялық өңдеу жұмыстары қалай болды жоспар мына шалғын көбелегіне келетін болсақ бұл да ол табиғаттың құбылысына сәйкес өзі шығуы не шықпауы сол құбылысқа сәйкес егер де жаңағыдай осы шалғын көбелегнің облысымызда жалпы республикамыздағы ә, таралуын ә, ескеретін болсақ биыл шықты бірақ өткен жылы ә, 21 бірінші жылы өздеріңізге белгілі жаппай шығуы байқалды ол ә, ә, шамамен 45 жылдан бері қайталанып тұрған құбылыс яғни ә, біріншіден ә, жауынды болуы екіншіден ә, жауын жауғаннан кейін алға бар жерде ә, жылдам ыстықтың пайда болуы сондықтан соған сәйкес бұл ә, шалғын көлегінің ә, кең таралуына мүмкіндік берді биылғы жылы яғни екінші ұрпағы шықты ә, мониторинг жұмыстары жүргізді, бірақ ауа райына байланысты болсын ол ә, ә, табиғатқа байланысты үшінші ұрпағы шыққан жоқ шыққан жоқ дам, дамыған жоқ сондықтан да келесі жылғы өңдеуге әзірге оған өң жоспар қойып отырған жоқ егер де келесі жылдың табиғаттың құбылысына өзгерісіне сәйкес ертең шығуына сәйкес оны жоспарлайтын болады оператив экстренные меры дейді ғой оперативный ол мына жергілікті әкімдікпен бірге бірігіп жұмыс жасайтын боламыз Өткен биыл сол үшінші ұрпағы шығуға облыс әкімдігі тарапынан қаражат бөліндіп және қаражат бөлінді тендер өткізілді Ө, бірақ үшінші ұрпақтың шықпауына байланысты өңдеу жұмыстары жүргізілген жоқ ғы. енді өзіңіз айтып өткендей жалпы бұл егістіктегі зиянкестердің пайда болуы немесе пайда болмауы ауа райына тікелей байланысты жауын шашынның болуы немесе құрғақ болуы деген сияқты сияқты енді осы егістіктегі зиянкестердің болуы немесе болмауын бізге кім анықтап береді және бұл жұмыс қалай процесс қалай жүргізіледі бізде елімізде мекеме бар қазақстан республикасы бойынша әр облыстарда өздерінің филиалдары барды, біздің ақтөбе облысында да ә, арнайы мекеме бар әдістемелік жаңағы ә, мониторинг орталығы деген яғни мына смағылов көшесі он ә, бір а мекенжайында орналасқан яғни қандай да зиянкестер болсын қандай жаңдай шөптер болсын ә, өздері жыл сайын алдарына болған көлемдері бар сол көлемдер бойынша мониторинг жұмыстарын жүргізеді ә, сонымен қатар егерде ә, сигнальный сообщение дейміз ғой дабылдық хабарламалар ә, келген жағдайда бір жерде осындай шықты деген хабарламалар болған кезде әр ауданда өздерінің мамандары филиалдары бар солар ә, жедел әрекет етеді және қандай карантиндік ә, нысанға жата ма қандай өсіне қандай зияны бар сол мекеме толығымен анықтап біздерге өзінің хабарын береді сосын жергілікті атқарушы органға әкімдіктерге хабарын береді да де карантиндік нысанға өңдеуге жататын зиянкестер ә, болатын болса онда біз әкімдік егер де олар ә, земзапас дейміз ғой әкімдікке қарасты жер телімі болатын болса әкімдіктерге егер жеке қожалықтарға жеке шаруашылықтарға жататын жер телімі болатын болса онда сол шаруа қожалықтарына біз нұсқама береміз міне осындай осындай не анықталуына байланысты өңдеу жұмыстарын жүргізуіңізді сұраймыз деп ал егерде тиісті өңдеу жұмыстарын айтқан уақытта жүргізбейтін болса де аңағ карантинге жатқызылған нысандар болатын болса онда тиісті жаңағы айыппұлы бар өзге де шараларын қолданатын боламыз біз енді дер туралы да айта кетсек осы тұста ағымдағы жылы жусанның жапырақ жемірі облысымыздың қай аудандарында байқалды ә, бізде негізі бір ауданда байқалды ол мына ақтау атырау облыстарымен шектесіп атқан байғайын ауданында бай, байқалды екі ауылдық округінде шықты енді көлемі аса үлкен болмаған мен ә, Жусанының жапырақ жемірі шықты көрші облыстарда да шықты ә, сондықтан да ә, алдын оның тер ә, мониторинг жұмыстары жүргізілді дей тұрғанмен ә, ол бүгінгі таңда жаңа айтқандай біздің ә, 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 қазақстан республикасындағы карантиндік нысандардың қатарына жатпауына байланысты ә, өңдеу жұмыстары үкімет қар... ә, қаражаты есебінен жүргізілген жоқ осындай шығуына байланысты жергілікті әкімшілік тарапынан облыстық әкімдігі тарапынан министрлікке ұсыныс берілді не жусанның жапық жемірі тағы да өзгелер зиянкестер ә, пайда болған уақытта ә, оларды өңдеу тетігі яғни республикалық бюджеттен бола ма жергілікті бюджеттен бола ма немесе өзге де көздерден бола ма сол мәселені шешу бойынша бүгінгі таңда енді табиғат болғаннан кейін ә, құбылыстар болады ауа райы болады жал, ә, жалпы жаңағындай полынны листояд дейміз ғой жусанның жемірі емес өзге немесе жаңағындай тағы да нелер шығуы мүмкін соған байланысты бүгінгі таңда қазір ө... ауыл шаруашылығы министрлігінің тиісті бұйрығы әзірленіп жатыр тиісті құзыретті органдарда қазір келісім жүргізіліп жатыр де барлығы жоспардағыдай болып ө... жылдан бітетін болса онда жергілікті әкімдіктерге экстренной шұғыл әрекет етуге байланысты қандай да зиянкестер жаңағы арам ә, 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 шөптер шығып зиян келтіретін болса онда жергілікті бюджет есебінен жүзеге ә, асыруға мүмкіндік беретіндей ә, нормативтік құқықтық акті әзір, әзірленіп жатыр өйткені ә, биылдың өзіне, өткен жылдың өзінде жаңа ә, жусан жемірі сияқты өзге де зиянкестер ә, өсімдіктер шыққан уақытта қай көзден қай қаражаттан оны өн өңдеу жұмыстарын жүргізу туралы былай айтқанда ә, ә, спорный моменттер болды енді осы бұйрық күшіне енетін болса онда бұл мәселенің бәрі шешілетін болады иә yeah. енді осы тұста егістігі бар тұрғындар жыл сайын өз қаражатына өз ақшасына мына егістік алқабын түрлі химикаттармен улау үшін енді қымбат қымбат ө, химикаттарды сатып алатыны белгілі осы тұста осы тұрғындарға мемлекет тарапынан қандай да бір көмектер көрсетіледі ме иә yeah, міндетті түрде ә, жаңа айтқандай жүзінші бұйрыққа сәйкес ә, ауыл шаруашылық министрлігінің ә, мемлекет есебінен яғни республикалық және облыстық жергілікті бюджет есебінен қаржыландыратыннан өзге ә, шаруа қожалықтар өздерінің жер телімдері аумағындағы зиянкестермен күресуге химикаттар егерде сатып алатын болса оның ішінде бұл препараттар ауыл шаруашылық министрлігінің бұйрығымен бекітілген препараттардың тізімінде міндетті болса кешіріңіз сөзіңізді бізге көрермендер тарапынан келіп түскен сұрақ бар екен тыңдап тұрмыз біз сізді тыңдап тұрмыз айта беріңіз алло саламатсыз ба біз сізді тыңдап тұрмыз саламатсыз ба дауысыңз естілмей жатыр айта беріңіз сұрағыңызды қоя беріңіз біз сізді естіп тұрмыз аха салматсз ба mm -hmm, салма саламатсыз ә, бнсм айнагүлболады ақтөбе қаласынан хабарласып алло саламатсыз ба айта беріңіз сұрағыңызды қоя беріңіз біз сізді естіп тұрмыз аха э, ә, дастан мырзаға сұрағым бар еді мына <coughs> <Quit. coughs> бізде э, мен өзім жеке өзім э, мына оңтүстіктен кейде мына ресей елінен қарбыз әкелемін қауын әкелемін <coughs> ә, кейде мына түркістан облысынан жаңағы бұрыш өнімдерін алып келемін сол кезде а жаңағы қазір инспекторлар базарда мысалға базарда көп тексеріп кетті сертификат сұрайды мысалға сертификатың бар болса да штраф дейді ол неге ол қазір мысалға бизнес өкілдерін көтеру деген қайда өзімнің мысалы жеке ипім бар да Ип, ипім бар енді қазір мысалға бизнес өкілдерін көтеру деген қайда мораторий жүргізіп жатқан жоқ па ол неге олай не тексеру көбейіп кетті қазір мхм жауап бере беріңіз иә бұндай мәселелер орын алып тұрады негізгі көтерме сауда орындарында барып тексеріп қарағанда көбісінде құжаттар болмайды немесе құжаттар болса да алып келген карантинге жатқызылған өнімді зертханаға жолдаған уақытта одан карантиндік нысандар анықталып жатады сондықтан да жаңағы жоғарыда айтып кеткендей міндетті түрде егерде бөтен облыстардан бөтен аймақтардан алып келетін болса карантиндік сертификат міндетті болу керек де шетелдерден алып келетін болса фитосанитарлық сертификат міндетті болу керек сонымен қатар ә, ол сертификаттар болған жағдайда да екінші межелік тексеруден өту керек яғни ол тұрғындарға ол өнімдерді да сатпай тұрып міндетті түрде тексерістен өткізу керек өйткені ә, бүгінгі таңда жаңағыдай айыппұл салып жатқандарымыздың бәрі Ә, айыппұл да салынады ә, өнімге сатылуға ә, дайындалған өнімдерден карантиндік нысандар табылып жатқан ә, фактілер де бар биылдың өзінде мысалға алты жеті сондай фактілер бар Егерде олар ә, сауда сөрелеріне барса одан артық ә, біздің аула бау бақша немесе егістік жерге баратын болса онда біз экономикалық жағынан біз зардап шегеміз ә, өніміміз шықпайды ә, өзіміздің облысымызға зиянкестеріп кететін болса жаңағы мораторийғе келетін болсақ ә, елбасымен жарияланған мораторий бар ә, ешқандай тексеру жұмыстары жүргізілмейді деп ә, бірақ осы мораторийдің ішіне фитосанитарлық бақылау қадағалау кірмейді яғни за исключением дейді ғой сондықтан да ә, көтерме базарға күнде күнде бәленбай тонна өнімдер келіп жатады оның барлығын күнделікті тексеріп егерде қателер болса айыппұлын салып өзге де шаралар алмайтын болса онда облысымыз жал, жалпы елімізде ә, тәртіп болмайды ә, бұл жаңағы айтқан сауаб ә, ең дұрысы құжаттарыңызды дұрыстаңыздар алып келген өнімдеріңізді толық тексеруден өткізіп алғандары өздерін жақсы ә, мораторияға келетін болса ә, біздің ә, жасап жатқан қарау Ә, тексеруіміз монитору ә, жасау ә, жасап жатқан шараларымыз бұл жаңағындай ә, мораторий ә, шеңберіне кірмейді Құхы, жауабыңызға рахмет қымбатты көрермен бізге берілген уақыт осымен тәмам біздің студиямызда бүгін қонақта болған ақтөбе облыстық аумақтық инспекциясының басшысы дастан сағыров көп көп алғыс білдіреміз келесі кездескенше аман сау болыңыздар